Жаңа жылдан бастап, қазақстандық бензин экспортқа шығарыла бастайды. Бұл туралы бүгін өткен жылды қорытындылап, келер жылға бағдар жасаған энергетика министрі Қанат Бозымбаев мәлімдеді. Айтуынша, отандық жанармайдың экспорты Қырғызстаннан басталмақ. Қазір екі ел арасында тиісті келіссөздер жүргізіліп жатыр. Сәтін салса, бензиннің алғашқы легі ақпанның басында жөнелтіледі. Ал наурыз айынан бастап Өзбекстан, Тәжікстан және Ауғанстан елдеріне тасымалдауға жол ашылады. Құжат жұмыстары екі айдың ішінде шешіліп бітпек. Бұдан бөлек, отандық жанармай Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдерден де сұраныс түскен. Қысқасы, Қазақстан бензинді 6 елге экспорттауды көздеп отыр. Қырғызстандан осы бір апта бұрын наконец жауап келді. Қол қойса, осы февраль айынан бастап экспортты құдай қаласа Қырғызстанға бастаймыз. Қазір осындай мәселелер Армениямен және Беларусьпен талқылап жатырмыз. Өздері олар сұрап жатыр. Бензинді сатып алайық деп сіздерден. Сондықтан бұл мәселені осы одаққа кіретін, Евразиялық одаққа кіретін мемлекеттермен біз талқылап жатырмыз.